Ұтысқа Лада Гранта көлігінен басқа iPhone 10, iPhone X қой, ә? iPhone 10 ба? iPhone. Иә, иә. Давай, давай, давай. Ұтысқа Өліп қалмай ма? Өлмейді, өлмейді. Өлмейді. Қанша сағат шыдайды? Басталды, басталды. Нормально жетеді. Түсіп барып айта беремін ғой, иә? Иә. В общем, бүйтейік, қайда амандасасың? Ассалаумағалейкум или сәлем, достар. Бәріне сәлем, қазақ. Иә. Қазақ елі. Қазақ елі. Жоқ, бүйтсей сен. Мұзар төгеді. Мен атқарып тұрмын, күлмей ақ қой. Бәріне сәлем. Сіздермен бірге Керек арнасы. Бүгін мен өзімнің 2190, яғни Лада Гранта. Лада Гранта көлігін, жоқ, күліп жіберемін қазір. Лада Гранта көлігін ойнатамыз, десей. Ол үшін сіз Инстаграмдағы лақатрон.kz аккаунтына тіркелу керексіздер дейсің да. Иә, осындай көптеген ұтыс ойындары толып кетті. Бұлардың қаншасы рас, қаншасы өтірік? Кім ұтып жатыр, кім ұтылып жатыр? Осындай осындай айтасың ғой сосын. Бұлар барлық ойнатып жатқандардың адам бірақ айтатыны бар, олар халықтың қамын ойлап жатыр. Халық осы арқылы үйлі немесе көлікті болып қалса деп жатырмыз дейді. Мә дейсің ғой осы. Оттапты олар. Мен мысал, иә, айтасың ғой, мен мысалға өзімнің көлігімді 1,5 миллионға бағалаймын. Және бағаласам, мысалға мен 3 мың теңгеден 1000 билет шығарамын. Яғни ол 3 миллион болады. Тоқта, оны екі бөліп бөліп алайық. Иә. Осы Бір бастамасын бір айтып алайықшы қазір. Бүйтсей онда. Ассалаумағалейкум. Өзің амандасасың ғой, осындай Аха. Керек арнасы. Бүгін мен өзімнің 2190, яғни Лада Гранта көлігімді ойнатамын. Ол үшін Инстаграмда laqatron.kz сайтына тіркелу керексіздер деп тоқтатсай. А, болды. Сен екінші бөлім түсіреміз. Үш Кетті бөлім. ғой, ә? Басталды ғой. Мен алып тұрмын, қалай тұрмын, соны бір көріп жүрші. Негізі шіли жоғары ақ болғансың ғой машинаңды. Түсірсей онда. Машинаның дәл ортасында тұрып бола бере ма? Давай, болды, солай дейді. Бәрі шіли шетке шығып кеттік. Кір. Болды, давай. Енді толықтырып айта кететін болсақ, мысалы, мен Лада Гранта көлігін 1,5 миллион теңгеге бағалаймын. Бірақ та менің билет саны 3 миллион теңгеге сәйкес келетін болады. Яғни мен 1000 теңгеден, а! Яғни мен 3000 теңгеден 1000 билет шығаратын боламын. Сондағы маған қалатын пайда 500 мың теңгедей болады. Яғни, ей, тұра тұрсайшы! Болған жоқ па не? Ё-моё! Болған жоқ па не? Бітіре салайын деймін. Не айтайын деп жатсың? Бітіре салдым ғой, қазір жалғастырып айтайын. Давай, басайын ба? Баспа, өшіп қалды ма не? Е, басып қойсың ба? Бастың ба ана? Басын айтам ба? Бесті. Так, ол жерден емес. А, айта берейінші мейлі. Енді түйін, енді түйін, енді түйін. Енді түйін, енді түйін, енді түйін. Енді түйін. Айнасына отырмағансың ба? Енді түйін. Отырып барып айтайын. Қой. Енді түйін. Не айтамын? Айта салайын да? Енді түйін. Сіз осындай ұтыс енді әлеуметтік желідегі ұтыс ойындарына сенесіз бе? Сенуіңіздің себебі не? Сенбейтін болсаңыз, не үшін сенбейсіз? Оны комментарийға жазырып, жазып, арнамызға жазып кетіңіз. Рахмет. Сізбен болған Керек арнасы. Йоу. Енді түйін. Осындай ұтыс ойындарға сіз сенесіз бе? А, ё-моё. Инстаграм желісінде ойнатылатын. Иә, осындай ұтыс ойындарына сенесіз бе? Сенсеңіз, не себепті, ал сенбесеңіз, не үшін сенбейсіз? Комментарийға жаза кетіңіз.